Саламатсыздар ма қазақ елі, құрметті қазақ елі. Бүгінгі видео ролигімді жаңағы неден басталып отырмын. Алдындағындай айтқандай өзіміздің партиямызды аштық дедім ғой алдында. Біз ол партиямызды 2018 жылдан бастап ашқанбыз. Сонымен енді қоғамда болып отқан мәселелер жетеді әрине. Бірақ та соның бірден бір шешімдерін немесе жаңағы бірден бірінші орында тұрған мәселелердің бірі ол тіл мәселесі. Өзіміз айтқандай алдынан бері сонда жаңағындай айтайын деген қазірге дейін әлі көшелердің де аттары қазақшаға өзгертілмеген, әлі де сол бұрынғыдай Рихард Зөргірді, Шолохова деген сияқты жаңа көшенің аттары бар. Сол сияқты басқа да амал жаңағындай орыс тілді, басқа тілдегі жаңағы нелердің бәрін қазақшаға аударуымыз керек. Біз әлі де мәселелер жетеді. Жарайды, оны Құдай бұйырса ақырын жасаймыз. Содан кейін айтайын дегенім, кеше ғана ағайындар жаңағындай бір видеода көрдік. Өзімізді марқұм Абдуғаппар Смановтың айтып жатқан осы қоғамдық мәселеге де айтып жатқан бір уағызын құлағым шалды. Сонда да айтып жатыр, Қытай немесе Ресей басып кіруі мүмкін бе, басқыншылық болуы мүмкін бе? Жоқ, ешқандай басқыншылық болмайды. Егер де сіздер өздеріңіз тақуалықтарыңызды арттырып, бір Аллаға сеніп, намыстарыңызға тырысып, өзіңізге мықты болсаңыздар, сол кезде Аллах тағала да жаңағындай қорғайды. Я, мен бұл уағызды естігем, осы негізі айта алмай жүргем. Сол уағызда да айтылады. Сондықтан Абдуғаппар Сманов ағамыз марқұм кезінде бәрін айтып кеткен ғой. Ол бәрі бар. Сондықтан ағайындар, Құдай бұйырса, бір Алладан басқа ешкімнен қорықпай, бір Алладан басқа ешкімге сенбей, өзіміз еліміз үшін, жеріміз үшін ақырындап жұмысымызды жасай беруіміз керекпіз. Енді мен айтайын дегенім, келесі жолда тағы да бір айтайын деген нәрсем, ол мынау мен қазір өзімнің жеке аккаунтым арқылы неге шығып жатырмын ғой, байланысқа шығып жатырмын ғой, бейне роликтерімді жолдап жатырмын. Енді біз сол алдындағы ашқан, мен осы партиямыз үшін ашқан арнам бар. Сол арнаға көшулеріңізді сұраймын. Енді жұмыстарымыздың барлығын сол арна арқылы жасайтын боламын. Құдай бұйырса, ол партияны біз 2018 жылдары ашқан болатынбыз. Партия болғанмен де бізге жаңағындай партияны мемлекеттік түрде тіркелген жоқпыз әлі. Тіркелу үшін жаңағындай біраз қағаздар, нелер керек. Қажетті заттар біздің өзіміздің жоспарларымызда бар, мен алдында белгілеп қойған. Соны Құдай бұйырса ақырын жасаймыз. Ал енді мен сіздерге қазір астына сілтемелерін жіберіп, жазып қоямын. Видеоның үстіне де сілтемелер жазып қоямын. Сол сілтеме арқылы жаңағындай сол партиямыздың парақшасына кірсеңіздер, тіркелсеңіздер болады. Құдай бұйырса тәуекел Алла деп жұмысымызды бастайық, жұмысымызды жасай берейік. Тағы да ескертіп айтам, мен ешқандай көтеріліске, ешқандай жаңағындай халықтық дүрбелеңге шақырмаймын. Және де ұлтаралық араздыққа шақырмаймын. Бәрін бейбітшілік түрде, бейбітшілікпен, мәдениетті түрге жасауға шақырамын. Жасағанда да мен ешқандай бір құйтырқы нәрсеге шақырып жатқан жоқпыз. Тек өзіміз партия ашқалы жатырмыз. Болды, сол партиямызға тіркеліңіздер. Аллах тағала жар болсын. Мақұл, жақсы.